Өз басым 8-ші наурыз мерекесін асыға күтетін жандардың бірімін. Өйткені Қыдырым мен төрт ұлымның дәл осы күнгі риясыз лебіздерін естудің өзі үлкен бақыт. Бұрын бес ер азаматтың ортасында жалғыз гүл болсам, бүгінде ортамызға аяламыз келіп қосылды. Қайдан жүрсіңдер? Рахмет, жандарым аусыл. Мінекей осындай бақытты сәтте де қасымнан табылып тұр. Менің азаматтарым, рахмет, ризамын. Қымбатты аналар, аяулы ханымдар, ақжүрек қарындастар, сіздерді шұғылалы көктемнің алғашқы мерекесі 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні мейрамымен шын жүректен құттықтаймыз. Ана қуанышы, әйел қуанышы әр үйдің, әр отбасының, отанның мерейі. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға бірлік береке, қызметте өрлеу жүректеріңізге махаббат пен әсендік тілеймін. Мереке құтты болсын! Қыдеке, өзің білесің ана мен бала 8-ші наурыз мерекесіне орай балалар арасында ана туралы өлең оқудан байқау жариялаған болатын. Ендеше сол байқаудың жеңімпаздарын екеуміз бірге марапаттасақ қалай қарайсың? Әрине, шамамен бір ай уақыт ішінде байқауымызға 400-ге жуық бала қатысқан екен. Шындығына келгенде талантты, талапты балалардың арасынан жеңімпазды анықтау қазылар алқасына оңай тиген жоқ. Біз жеңімпаздарымызды ортаға шақырмас бұрын осы байқау туралы дайындалған бейнесюжет тамашалап алсақ. Экранға назар аударайық. Осыдан бір ай бұрын бастау алған бұл байқауда 400-ге тарта бала бақ сынады. Олар байқау шарты бойынша кез келген ақынның ана туралы өлеңін нақышына келтіре оқып, Инстаграм парақшасына «Ана мен бала байқау» хештегімен 1-ші наурызға дейін жариялады. Қатысушылардың ең кішкентайы 3 жастағы бүлдіршіндер болса, үлкені 13 жастағы жас өспірімдер. Олардың өнерін қазылар алқасы 3 топқа бөліп бағалады. Жүйріктен де жүйрік бар, тұлпарлары бір бөлік дегендей, 100-ден жүйрік 1000-нан тұлпар шыққанда анықтауға жет. Әрине ол бізге оңай болған жоқ. Бірнеше күн талқылап, әркім өз пікірлерін айтып, ортаға салып, ертең күні ұят болмайтындай, лайықты адамның ішіндегі басқа да бір міні табылмайтындай барлық жағынан қарастырдық. Және де бұл 400 баланың бір ғана жеңімпазын шығарсақ әрине әділетсіз болар еді. Себебі жас мөлшері әртүрлі. Соған сәйкес біз 3 категорияға бөлдік. Біріншісі ол 3 жас пен 6 жас аралығында, екіншісі 7 мен 10 жас аралығындағы балалар арасынан, үшіншісі 10 жас пен 13 жас аралығындағы балаларды жеке қарастырдық. 3 топтың үздігін анықтауда қазыларға оңай болмады. Өйткені шығармашылыққа жаны құштар балапандар шетінен талантты. Бірінен бірі асып түседі. Бірақ байқау болған соң барлық талаптармен шығармашылыққа тән шартты дүниелерді қазылар алқасы қатаң бағалады. Байқаудың шартында анық көрсетілсе де сапалы болсын, осындай талаптарды ұстансын деген нақты көрсетілген талаптардың кейбіреулер үдесінен шықпай, кейбіреулер мысалға кадр жартылай дене мүшесін, бет әлпетінің жартысы көрінеді, жартысы көрінбейді, кейбіреуінің дыбысында ақау бар. Оның барлығы да біріншіден байқаудың шартымен дұрыс танысқандығын көрсетеді, немесе оған салғырт қарағандығын көрсетеді. Сол жағына келгенде кішкене осы жауапкершілікті күшейтіп, алдағы сайыстарда барлық жағын сақадай сай болып дайындалып келуді біз өтініп сұраймыз. Балалардың оқу мәнеріне қарай бір өлеңнің өзі бірнеше түрге енеді. Тіпті өлеңнің мазмұнын театрландырған қойылымдар арқылы құлпыртып, тақырыбына сай түрлендіріп жібергендер де болды. Бірақ жақсы оқығандар бар, бірақ санаулы. Көбісі сол өлеңді жеткіземіз деп жаңа әртістік қабілетке баса мән беріп кеткенде өлеңді сезіну жағы кемшін тартып жатыр. Жаңағы дауыс екпінін қатты қойып өлеңді оқығанда бір орысып жатқан сияқты оқығандар болды. Содан кейін бұл байқауда қатысушылардың өнерін бағалай отырып мен қай ақынның оқылу жағынан қандай ақындар алдыда тұр, соларды да бағамдап көрдім. Мәселен балалардың көпшілігі Мұқағали Мақатаевтың «Шешесен бақыттысың» деген өлеңін таңдаған. Ана, сен бақыттысың, жыламағын. Жәйт сөп жатқанда да құламадың. Тәңірінен мен едім ғой сұрағаным. Сондықтан жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасындамын. Өлмеймін, мен өзімдей асылдамын. Таусырып өзі жене шашылмағын. Байырғы, берекеңді қашырмағын. Мен сені қамақ болып.
ғой көз жасыма. Өзім кепіл тот басып тоз басыма. Екі жыл жасым саған бір нарлап, шеше деп жасым ғой сөз басына. Бұл ана мен бала бағдарламасы ұжымының ұйымдастыруымен өткен алғашқы байқау. Алдағы уақытта ата-аналар мен балаларға арналған бірнеше бәйгелер өткізіліп, үздіктерге жүлделер үлестірілетін болады. Ол үшін ана мен бала бағдарламасының тұрақты көрермені болып қана қоймай, әлеуметтік желідегі парақшаларына жазылып, бізден жаңалық күтіңіздер. Ал алғашқы байқауымыздың үш бірдей жеңімпазын жеңістерімен құттықтаймыз. Бүгін уәде еткеніміздей сол үш жеңімпазды марапаттау үшін арнайы Астанаға алдырған болатынбыз. Ендеше жеңімпаздарды қарсы алайық. Бақытжанова Өнеге Өміржан қызы 5 жаста оңтүстік Қазақстан облысы Сарыағаш ауданынан келді. Анасы Шатаева Шахризада Алмасхан қызы. Қош келдіңіздер. Мұхаммед Дінислам Мәтіғұлұлы 9 жаста Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданынан келді. Анасы Аяғанова Ақсұлу, қош келдіңіздер. Қуанышева Жангүл Амантай қызы 12 жаста Ақтөбе қаласынан келді. Анасы Разуанова Жанат Жұмағали қызы. Қош келдіңіздер. Шын жүректен құттықтаймыз жеңімпаздарды. Құтты болсын жеңістеріңіз. Алыстан атартып келгендеріңізге рахмет. Мінекей бірінші орын жүлдегерлері жеңімпаздар тұр арамызда. Сіздерге ерекше марапат. Әрқашан жеңісті болыңыздар, әрқашан жемісті болыңыздар деп тілейміз. Енді біздің арамызда кішкентай ғана құлыншақ тұр. Жасы да кішкентай болар, иә? Өнеге. Аты қандай, есімі қандай ерекше? Бәрекелді. Құттықтаймыз. Көңіл күйің қалай? Жақсы. Сен өзіңнің жеңімпаз екеніңді білесің ба? Иә. Қуанып тұрсың ба? Иә. Ал онда анасымен сұхбаттасайық. Бүгін мейрам, мереке құтты болсын. Қандай әсерде тұрсыздар? Рахмет. Астанаға қалай, ұнап жатыр ма? Иә, Астанаға бірінші рет келуіміз. Бірінші рет келдіңіздер ме? Вай, қандай бәрекелді. Қызыңыздың арқасында. Өте күшті, керемет. Байқауға жалпы қайдан естідіңіздер, қалай қатыстыңыздар? Ана мен бала бағдарламасын үзбей көреміз. Негіз келінім айтты, осы ана мен бала бағдарламасы байқау жариялап жатыр. Қызымыздың өзіміз үшін жаттатып жүрген жаттауы бар еді ана туралы. Соны өтініш қылды, видеосын жіберіңізші, мен өзім Инстаграм парақшама саламын. Сол келіп қатысайық деді, иә? Жеңімпаз болатындарыңызды білдіңіздер ме, сездіңіздер ме? Білмедік. Естіген кезде қуанып, сонау Сарыағаштан бізді таңдағанына не сенерімізді, сенбесімізді білмей. Қуанып осы студияға келіп отырмыз. Бәрекелді, тамаша. Бір өнегеміздің керемет бір таныстырылуы бар екен. Өзін таныстыратын. Солай ма, өнеге? Қалай таныстырасың өзіңді қаны? Армысыздар ағайын. Сәлем беріп алайын, таныстырсам өзімді атамның жұлдызымын, әжемнің құндызымын, әке шеше үмітін ақтан, жайдақтың мен қызымын, Өнеге деп атымды атам қойған, өнегелі қыз болсын деп атап қойған, болып жатқан бұлсайыста қанатымды кең жайып келіп тұрғам. Құдай жаным, сол күнімен айналайын. Олай баса құрметті көрермен, Өнегені жеңіске жеткізген бізде видео бар. Назарымыз экранда болсын. Анашым, тербейтін әлемді, бесік жылыған еді. Ақ жауы, ақ күлін, аналар неткен әдемі. Мен үшін анашым, ең білек туғасын. Бұл өмір баласын, анасыз қумасын, ғұмырым болсын бір ғасыр. Тектілік түндігім, бағдәулет түндігім, ана деп басиген бүстігіл, әлемнің алты құлығым. Ана жұрақ ұрпақ мен жағуған, өз анасын бар періште саңған. Құдіретін сезінгендер бас еп, ана деген үш әріпке бағылған. Тамаша, тамаша. Бәрекелді, не деген емоция. Тәп-тәтті өзінің қылығымен, мәнерлеп оқуымен, шынайылығымен біздің өнегеміз ерекшеленген екен. Сол үшін де құрметті көрермен біз өнегеге бірінші орын деп бағаладық. Ал 7 мен 10 жас аралығында жеңімпазымыз Дін Ислам Мәтіғұлұлы. Бәрекелді. Қош келдіңіз, жеңісіңіз құтты болсын. Дін Ислам, қандай әсерде тұрсың? Сен жеңімпазсың. Ал енді естіген кезде қандай әсерде болдың? Өте қуаныш болдым. Бірінші қуанышыңды кіммен бөлістің?
Анаммен. Анаммен. Ал анасы. Қош келдіңіз. Құтты болсын. Рахмет, көп-көп. Мерекелеріңіз құтты болсын. Осындай байқаулар ауылдық жерде тұратын әсіресе балаларды көп қатты шабыттандырады. Сіздерге де мың алғыс. Жалпы баланы сіз қатыстырдыңыз ба, әлде баланың өзінің талабы болды ма, қатысайыншы деген? Өзінің талабы болды, бірақ біз ең соңғы күні сіздің постыңыздан оқып қалдық. Сол күні түнде қызым салды. Негізі Нұрислам бұрыннан бастап өзі жаттауға, тақпақ, мәнерлеп оқуға бейімі бар ма, әлде осы байқауға қатысты жаттады ма? Жоқ, бейімі бар. Екі рет республикалық неден бас жүлде алған. Бас жүлде алған. Бәрекелді. Бәрекелді. Онда Дінисламның видео сюжетін қара жіберейік. Бұрынғасыны ма, анама, кеудеңде мені тербеттің, жасшылық міне көктеді, мінекей менде ер жеттім, еңбегім бекер кетпеді. Өмірде мынау ең жақын, аяулым сенсің анашым, болмаса мейлі зордан қам, мен үшін бірақ данасым. Ой, бәрекелді, нағыз ер азаматқа тән, жігер, күш, қайрат, екпін бар екен айналайын, талабыңа нұр жаусын. Сонда шынайы жүрекпен оқының, Дінислам. Неге сен осы тақпақты таңдап алдың? Себебі ол көңілді, шабытты. Өзіңе, яғни, шабыт беретін өлеңдер ұнайды. Анашыңа айтқың келген өлең, е? Иә. Жүрегіңнің шықты ғой сондықтан, е? Иә. Бәрекелді, құтты болсын. Өсе бер, өне бер, тамаша. Келесі жеңімпаз 10 және 13 жас аралығындағы жеңімпаз болған сонау ақтөбелік Жангүл есімді тамаша мінекей сіңіліміз келіп отыр. Жеңіс құтты болсын. Қош келдіңіздер. Ана мен балада осындай байқауға қатысқан кезде өзіңізде бір үміт болды ма? Мен жеңімпаз боламын деген сенім болды ма? Үміттендік, бірақ жеңімпаз боламын деген ұшықтасам түсіме кірмеген. Ең алғаш мектептен хабарласты бізге. Осындай ана мен бала байқауының жеңімпазысың деген кезде қатты қуандым. Әрине, ана жерде секіріп, кәдімгіде жылап та жібердім шыны керек. Өте керемет әсер алдым өзім. Бәрекелді, мен енді ол сезімді жақсы түсінемін. Әрине, анаңмен бөліскен шығарсың қуанышыңды бірден. Ал анасы қандай сезімде болды екен? Ерекше сезімде болдық. Толқыдық, қобалжыдық. А бұрын соңды додаларға қатысып, осылай өзі жеңімпаз болып беді, қызыңыз? Қызым деген негізі кішкентай кезінен алғыр, өте зерек. Бір жасынан бастап тақпақ өлеңдер айта бастады. 5 жасына дейін ауылдағы әжесінің, атасының тәрбиесінде өсті. Ауылда Жарғамыс деген жерде Ақтөбенің екі әжесі, атасы бар. Үлкен әжесі көптеген танымал әндердің авторы, мен енді айта алмаймын, Бақыт Тәжібаев. Туған қарындасы әжесі. Сол кісінің қолында тәрбие алды. Қарындасым Қарлығашым әні сол біздің әжемізге арналып жазылған. Тамаша, әрине. Ондай ұлы тұлғалардың, үлкен кісілердің ұрпағы мықты болмауға еш қақысы жоқ деп айтамыз. Енді, иә, марапатымызды жалғастырмас бұрын, біз тағы да экранға назар аударып, Жангүлдің өнеріне назар аударсақ. Ұл өсірген ұғымын биік қылып, қыз өсірген қалаған сүйіктіғып, өкініштің ішінде өрті лаулап, өзегінде жатса да күйік тұнып. Мейірімнен жаралған жүректегі бар жылуын жүзіне жиып күліп, бауырына басатын аналар ай құшағына кең әлем сыйып тұрып. Тілегі перзентіне таудай болған, жүрегін әкелердің бауыр айдалған. Ең үздік аспазда сол жалғандағы, тіл үйірер аузыңа салған дәмі. Бәрекелді, бәрекелді. Тыңдай бергін келет, тыңдай бергін келет. Сондай жүрегінен шығып тұрғаны енді көріні бақтыр. Бәрекелді, Жангүл. Тағы да құтты болсын, тағы да мейрамдарыңызбен. Видеоны монтаждау, жаңағы керемет аналардың суретін бірге қосу, ол өзіңіздің идеяңыз ба? Иә, өзімнің. Бәрекелді. Сондай-ақ Жангүл облыстық телеарнада жүргізуші екен, солай ма? Бәрекелді. Ал тағы да жеңістеріңіз құтты болсын. Ананың бақыты, баласының жеңісі, баласының өсуі және өнуі, ана мен бала бағдарламасынан, хабар агентствасының атынан сыйлықтар дайындадық. Беруге рұқсат етіңіздер.
8-ші наурыз аналар мерекесіне орай ана мен бала бағдарламасының ұйымдастыруымен өткен ана тақырыбында өлең оқудан балалар байқауының жеңімпазы Бақытжанова Өнеге Өміржанқызы. Ал, құтты болсын. Сондай-ақ келесі жеңімпазымыз Мұхаммед Дінислам Мәтіғұлұлы марапатталады. Хабар агенттігі басқарма төрайымының орынбасары Ринат Кертай Мұрза. Бәрекелді, құтты болсын. Дінислам, құтты болсын. Құттықтаймыз. Рахметтіз. 8-ші наурыз аналар мерекесіне орай ана мен бала бағдарламасының ұйымдастыруымен өткен ана тақырыбында өлең оқудан балалар байқауының жеңімпазы Қуанышева Жангүл Амантайқызы марапатталады. Қабыл алыңыз. Рахмет. Мейрамыңызбен. Қошемет. Жеңісіңізбен. Енді осының ішіндегі сыйлықты сізге көрсете кетсек, мынау ертең шағын естелік осы бір керемет сәттерден. Хабардан, ана мен баладан, Қыдырәлі қарақаттан, біздің Нұрали Нұртайдан. Лайын алып келгенде естелік сәт қой. Ертең кітаптарыңызды салып, тек беске оқып, бақытты болыңыз деп тілейміз. Енді осы марапатымызды әдемі тілекпен түйіндесек. Өлең бе, ән бе, өздеріңіз қараңыздар. Фариза Оңғарсынова ана. Кеудеңде мені тербеттің. Жас шыбық енді көктеді. Мінекей мен де ер жеттім, еңбегің бекер кетпеді. Өмірде мынау ең жақын. Аяулым, сенсің анашым. Болмаса мейлі, зор даңқың. Мен үшін бірақ данасың. Мейірім төккен нұр жүзің. Тұрғандай, сезем жадымда. Адал бол деушең жұлдызым. Сақталды сөзім жадымда. Игі еңбек түбі осау дер. Көргендер жеміс ағашын. Қартаймай мәңгі жасай бер. Мәңгілік күндей анашым. Ай, бәрекелді. Әумин, бәрекелді. Жангүл, кім болғың келеді өскенде? Тележүргізуші. Тележүргізуші, бәрекелді. Арманың орындалсын. Ал, Дінислам кезек өзіңде. Фариза Оңғарсынова анама. Кеудеңде мені тербеттің. Жас шыбық міне көктеді. Мінекей менде ер жеттім. Еңбегің бекер кетпеді. Өмірде мынау ең жақын. Аяулым, сенсің анашым. Болмаса мейлі зор даңқың. Мен үшін бірақ данасың. Мейірім төккен нұр жүзің. Тұрғандай сезем жанымда. Адал бол деп сен жұлдызым. Сақталды мәңгі жадымда. Игі еңбек түбі осау дер. Көргендер жеміс ағашын. Қартаймай мәңгі жасай бер, мәңгілік күндей анасын. Өй, бәрекелді. Бәрекелді, Дінислам, рахмет. Бізде кезекте Өнегенің өнері. Мұқағалима Хатайып, ана сен бақыттысың. Ана сен бақыттысың жыламағын. Жайтшып жатқанда да қуамадың. Тәңірінен мен едім ғой сұрағанын. Сондықтан жыламағын, жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой қасындамын. Өлмемін, мен өзіңде асуданмын. Тау суып, өз өзіңнен шашылмағын. Байырғы берекенді қашырмағын. Мен сенің қанақпын ғой көз жасыңа. Өзім кепіп тұртпасып тұрбасыма. Екі жыр жасам, сияған бірін арынап. Ана деп жаздым ғой сөз басыңа. Ой, жаным сол, біздің Өнеге байқадыңыздар ма? Толқып, жүрегі дірілдеп тұрып оқыды әшейін. Бәрекелді, онда осы сәтті пайдаланып, мен барлық әжелерді, барлық аналарды, барлық аруларды шын жүрегімізбен осында тұрған Дінислам, мен және Нұрали үшеуіміздің жалпы Қазақстанның бүкіл жігіттерінің атынан шын жүрегімізбен құттықтап сіздерге бақыт тілейміз. Ал аналар және балалар, алғысымыз шексіз, өте таланттысыңдар, жаратқан қолдасын. Аналардың ақ тілегі орындалсын. Көп-көп рахмет, тағы да жеңістеріңіз құтты болсын.